Жанар жағармай жеделіктер үшін қымбат сатылады. Хайи 92 маркалы бензин 205 тенге болса, 245 тенгеден сатыла бастады. Шекті бағаларды бекіту туралы бұйрық 6 мамырда өз күшіне еніп қойған. Бұл өзгеріс тек шетел азаматтарына ғана қатысты. Себебі шекаралас елдерде жанар жағармай қымбат болғандықтан алып сатарлық белең ала бастаған. Халық ең көп тұтынатын айы 92 маркалы бензин былтыр көктемде үкімет бекіткен бағамен сатыла береді. Тек жеңіл автокөлікті тізгіндеген жүргізушілер тәулігіне 100 литр, ал автобуспен ауыр жүк көліктерін басқарғандар күніне 300 литр жанармай ғана құялады. Бізде айы 92 және 93 маркалы бензинге шекті бағалар енгізілді. Яғни айы 92-93 маркалы бензин бағасы 245 тенге болды. Қазіргі таңда бізде облысымызға 45 вагон, яғни 2500 тоннаға жуық келе жатыр. Оның ішінде дизель отыны және бензин маркалары. Жағдай қалыпты, басқарманың тұрақты бақылауында тұрады. Елімізде шетел азаматтары үшін жанармайдың бағасы көтерілгенімен дизель отынының бағасы әжептеуір арзандады. Бір жылда 450 тенгеден 315 тенгеге түсіп отыр. Жаңағы хабарлармын, дұрыс шетелдің мәшинелеріне бензинді қымбаттағаны мен қарсы емесім, ол дұрыс. Ал өзімізде сол бағада тұрғаны дұрыс. Главное, шетелдік мәшинелерге қымбат болсын. Потому что олар бизнес жасап, бензинді алып кетіп жатыр. Толтырып, машинеде салып, сондай. Жанар жағармай сатылымына шектеу алып сатарлыққа тосқауыл қою үшін енгізіліп отыр. Ал шетелдіктерге қымбат сату жанармай бекеттеріндегі операторларға да байланысты. Олар көп бензин құятындардан көліктің құжатын талап ету керек. Дәурен Доғдырбай, Ермек Кеншімбек, Айқын Ақпарат.